Балам, қазір сенің әкең келеді. Әкең келем дегенше, ана табақты бастамай тұра тұр, ұят болады, иә ма? Ну и молодец. Ой, әкеңнің. Қызылорда қаласында жантүршігерлік оқиға болды. 19 жастағы жас жігіт табақты әкесінсіз бастап қойған екен. Айыпталушының жағдайы не болмақ? Айттым саған. Айттым ғой саған. Сот келе жатыр. Рахмет, отыра беріңіздер. Табақты үлкендер бастамай бірінші қол сұққан үшін баламызды 4 айдан 6 айға дейін әке шешесінен ақша сұрамауға және сағат 21:00-де үйде отыру жазаларын береміз. Жазалар орындалмаса, телефоннан айырып, Wi-Fi-ды ажыратамыз. Сот үкімі осындай.